Бүгінгі қоғамда әр адам кәсіп бастағысы келеді. Аз және оңай, аз қаражатпен және оңай кәсіп бастаудың қандай жолдары бар? Кәсіп болмай жатыр ма, жоқ әлде нәсіп болмай жатыр ма? Адамның жолы жабылып қалуы мүмкін бе? Егер мүмкін болса, оны қалай ашамыз? Адамның мал дүниесіне береке бітудің қандай қағидалары бар? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы бизнес бастағыңыз келсе деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Әскер Ата мешітінің наиб имамы Рысәлі Абдулахат және бизнес бастау мектебінің директоры белгілі кәсіпкер Ахметбек Нұрсила. Ассаламу алейкум. Студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді имам мырза Абдулахат, алдымен сөзді сізден бастасақ, әлгі адамның қадірлі болу үшін үш нәрсе керек деген екен да. Ырыс, бақ, дәулет, жиренше, шешен. Ал енді сол дәулетті болу үшін адамның кәсібі болу керек. Ал енді кәсіп бастағысы келген адам шариғатта ең алдымен неден бастау керек? Осыдан бастасақ әңгіме. Алхамдулилла, уссалату уссаламу аля расулина. Аллаға мадақ, пайғамбарымызға салаваттар болғай, ел аман, жұрт тыныш болғай. Әрине, пайғамбарымыздың ардақты ұлағатты сөзінен бастасақ, пайғамбарымыз айтады, әрбір маңызы бар іс Аллахтың атымен басталмаса, ол баянсыз деген екен. Сондықтан да әрбір істі бірі мақсат ниет тілекті дұрыстап алып, Аллахтың атымен бастағаны абзалдау. Сонымен бірге Алла дінін қалай бастаған еді әуелі баста? Бір соған көз салар болсақ, әуелі Алла дінді оқы, үйрен дегенмен бастаған еді. Оқу, жазуды үйрен деп әмір пәрмен берумен бастаған еді. Міне, әрбір істің баянды болуы, сәтті болуы, тиянақты іске асуы сол білімге барып тіреледі. Сондықтан да бірінші әрбір іс бастамастан бұрын сол не нәтижеге жетпек. Және қалай бастамақ, кімнен кеңес сұрамақ, өзі білмеген нәрселерінен білімін толықтырып, тәжірибесі мол, көп жол басқан сол салада кісілердің көмегіне көптеп жүгінген абзал. Бұған ардақты пайғамбарымызда Аллах тағала Құранда да біздерге үндеп осыған шақырған еді. Мұсылмандардың ісі кеңесуімен болады деген. Пайғамбарымызда бір іс істейтін болса, өзі пайғамбар бола тұра қасындағы сахабаларынан кеңес сұрайтын және солармен бірге ақылдасатын. Сондықтан да бұл нәрседе кеңес өте маңызды. Әр адамның бойында енді түрлі қасиет бар. Ол ата бабасынан берілген, нағашы жұртынан, мүмкін 7-10 атасынан берілген, әйтеуір бірдеңкеге бейім болу заңды. Енді ол кісілер осы уақытқа дейін өмір сүріп, жанын бағып келсе, бір жұмыс істеді, бір қызмет істеді. Сондықтан ең алдымен осы уақытқа дейін енді кәсіпті әр кезде бастағысы келеді. Кейбіреулер 30-да, 40-та бастағысы келеді. Қандай білім алдың, осыған дейінгі тәжірибең қанша? Сол өзіңді алдымен зерттеп, кішкене бажайлап қарау керек. Кезгеген адамның бойындағы білімді, қазір Құдайға шүкір совет заманындағыдай бір жерге жалданып жұмыс істемей, бар білімді кәсіпке айналдыруға болады. Сондықтан ең алдымен мен қолымнан не келеді, содан кейін барып осы қолымнан келетін нәрселер маған сұранысқа ие ме, соны тексеріп алу керек. Мен қолымнан келетіні жақсы, бірақ енді соған адамдар жақсы бір ақша төлеуге қоюға дайын ба деп. Үшіншісі, бәсекелестікке мен шыдай аламын ба деп. Сондықтан алдымен өзіңнің бойыңда қандай қасиеттер бар. Былайша айтқан кезде кімге, мысалы, біреуге рахмет үшін, біреуге жақыныңа, туысыңа, достарыңа бір қызметтер көрсетіп жүрдің. Айталық, біреудің шашын алып бердің, біреудің үйінде бір жиһазын жинап беруге көмектестің, біреудің бір торт пісіруге деген сияқты, біреудің бір сайтын жасап бердің. Адамдар саған рахмет айтып, осы қолынан келеді ау жүрегіме жақын өтсе, соны ары қарай кәсіпке айналдырып, жүрегіңе жақын, сұранысқа ие, пайдасы мол нәрсемен.
Бәрекелді, бәрекелді. Керемет кеңестер қараңызшы. Яғни, әр адам бірінші өзін зерттеу керек. Содан кейін барып, жаңағы ол өзіне бағыт таңдайды дейсіз ғой. Кәсіп таңдайды, бағыт таңдайды. Бәрекелді. Қабілет сажыраудың да керемет сөзі бар екен. Елім жұртым сізге айтам, бірлікті бол шырақтар, бірлік жерде ризық көп. Ол адамға, ол адам елге тұрақтар, ауыз бірлік бар жерде жететұғын мұрат бар деп, өзі адамдар жаңағы бір істің басында бірігетін болса, ынтымақ болатын болса, ағайынның басы бірігетін болса, ол да бір үлкен бір молшылықтың алғашқы нышаны екенін айтып кеткен екен. Енді Шалақының керемет сөзі бар екен, Абдулахат бауырым. Бақ көште ақылыңа қарамайды дейді. Әлгі бап шабама, бақ шабама дегендей, енді осы тұста Алламен ақылдасу, яғни бір істі бастайтын кезде истихара дейді ғой, шариғатта жаңа Алламен ақылдасуды, сол истихара намазын оқу, оның бағанағы әдіс тәсілдеріне тереңірек тоқталсаңыз. Әрбір пенденің сүйенері Алла ғой. Әрбір іс бастар алдында да сыйынады. Соның сәтін тілейді. Бұған да еңбек ету керек. Қалай соны бастау керек етіп. Мына дана халқымызда да айтады, еңбексіз ер оңбайды дейді. Берекесіз ел оңбайды дейді. Мына әрбір нәрсені үлкендердің аузынан тыңдап отыратын болсаңыздар, сонымен бірге пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламның да мына сахабаларына үйретіп кеткен бір көркем бір өнегесі бар. Әрбір адамның бойынан болмаса өмірінен бір орын алуға тиісті болған нәрсе және соны естен шығармауы тиіс. Мына Джабир ибн Абдулла деген кісі айтады, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва салам біздерге истихараны, Алламен кеңесуді Құраннан бір сүрені үйреткендей етіп үйрететін. Яғни соншалықты маңыз беретін соған. Содан кейін былай деп айтатын. Сендердің араларыңдағы қайсы бірлерің бір істі істеуге қамданып, бірақ сенімсіздік танытып жатсаңдар, соны бастан шығара аламын ба, шығара алмайын ба екен деп уайымдап жатсаңдар, онда парыз намазынан бөлек екі бас намаз атқарыңыздар да, одан кейін былай деп айтыңыздар. Дейді тағы, истихара дұғасын сол жерде пайғамбарымыз айтып кетеді. Яғни сол осы дұғаны әрбір мұсылман енді истихара, Аллаһтан көмек сұрау, жақсылық тілеу дұғасын әрбір пенде қазіргі кезде қол жетімді кезген кітаптан, дұғалар жазылған кітаптардан тауып алып оқуы және жаттағаны абзал. Бәрекелді. Өйткені әрбір неде бар дейсіз ғой, әрбір істің басында оқу керек. Әрбір істің басында болу керек бұл нәрсе. Мәселен, кәсіп бастау, үйленейін деп атса деген сияқты. Бүкіл салада кәсіп дейсіз ба, бір оқуға түсейін деп жатырсыз ба, болмаса бір дүниеуи болмаса, бүкіл барлық істің басында осы Аллаһ тағаламен кеңесіп, осы жүрегіңді тыңда. Сол хадистің соңдарында келеді, осының жеті рет қайталағаны деп, жеті рет қайтала деп келеді. Содан кейін барып жүрегіңді тыңда. Көңілің соған қайсына бұрып тұр. Адамдармен кеңес, сонымен көңілің соған күпті болып тұр ма жоқ, орнығып осы нәрсені басына шығара аламын ау деген сенімділік, егер өзіңізде орнығып жататын болса, сол нәрсеге тырысып істеп кетіңіз. Аллаһқа тәуекел етіңіз. Бізге хабарласқан тікелей эфирге телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Уағалейкум ассалам. Мына бүгінгі тақырыптар жақсы тақырып екен, бір сұрағым бар еді имамымызға. Бәрекелді, айта беріңіз. Сауда жайында сұрайын дедім, саудада бір зат алып, мысалы соның ішіне қаншалықты баға қосқан жөн, соның шегі бар ма? Бәрекелді. Бұл саудада бір белгілі бір мөлшер жоқ, белгілеп берген, мына шектен шықпасын деген нәрсе жоқ. Әуелі адам нысап болу керек. Одан кейін өзі не ғана емес, өзгелерге де бір пайдам тисе екен деген адамның бойында бір осындай бір түсінік болу керек. Сонда ғана бұл істің басына шығалады. Сонымен бірге, егер сіз бір жолдық бір бас пайдаңызды ойлайтын болсаңыз, ол затқа көбірек қосуыңыз мүмкін. Болмаса біреудің соған сол затқа қажеттілігін пайдалана отырып, сол кісіні сондай бір ауыр зиянға ұшыратуға тырысуы да мүмкін, егер дүние қорлыққа салынатын болса. Бірақ дегенмен де өзінің де еңбегін кетпестен, ол кісіге де бір артық зиян салмастан
орынды салған абзал. Өйткені сол кісі сол арқылы жалғастыратын шығар, сол кәсіпті. Бір күнде ғана тоқтап қалмайтын кәсіп болса, егер бір күнде бірақ қосып жіберіп, ертеңгі күні бүкіл өзінің келіп жатқан алушыларынан қашырып алатын болса, бұл ертеңгі күні өзіне өкініш болмақ. Бәрекелді. Яғни арнайы бір шектеу жоқ шариғатта, бірақ әдебін сақтау керек деген мен дейсіз ғой. Енді Ахметбек аға, Алихан Бөкейханов атамыздың бір керемет сөзі бар екен. Бұл байлық деген дейді, байлықтың түбі ақыл һәм қол ұсталығы. Осы екеуі бірікпейінше адамның басына ешқашан бір жақсылық келмейді дейді. Енді осы кәсіпкер болу бұл туа біткен қасиет пе, жоқ әлде кез келген адам тырысса қолынан келетін нәрсе ма? Егер қолынан келетін болса, онда қандай бір қағидалар бар? Осы бір әлемдік қағидалар, көп лекцияларыңызды тыңдадым да, сол жерде көп қағидаларды айтасыз. Осыны тілге тиек отырсаңыз. Енді Қазбек бабамыз айтқан ғой, атадан ұл туса құл болам деп тумайды, анадан қыз туса күң болам деп тумайды деп. Біздің ата-бабаларымыздың көбі бәріне жоқ кәсіпкер болған, мысалы әсіресе қазақтың. Біреуі енді арнайы кәсіптер, мысалы үйшімен ер соғатындарға не болған екен арнайы. Ал қалған кез келген аналарымыз киім тіге білген, тамақ жасай білген, кез келген ер азаматтар бір қамшы жасау, ер жасау, қора салу, кигіз басу, бүкіл шаруаларды біздің ата-бабаларымыз түгел жасаған. Сондықтан кәсіп деген былай көп адамдар ойлайды, бір арнайы білім керек пе екен, арнайы туа біткен қасиет керек пе екен деп. Мына керемет мықты бір кәсіпкер бар, 400 мыңнан астам адам басқарған Джек Уолш деген. Сол айтады, біз әлемдегі ең оңай нәрсені таңдап алдық дейді. Ол бизнес дейді. Ол ракета ұшыру емес дейді. Мысалы 200 километр биікте екі ракета бар, бірімен бірі жолығып, бірімен бірі кірісіп сондай жасап атады. Қазір бір адамның жүрегін алып, екінші адамға салып жатыр қазір. Ғылым мен білімнің сонша дамба. Ал оның қасында кәсіп мүлде оңай қарапайым нәрсе, сондықтан мынандай түсінікпен келу керек. Адам жасағанды адам жасай алады. Адам жасай алады. Сондықтан тек қана адамға өзіне сенім керек. Адам жасағанды біреу жасады ма, егер де мен сонымен тырыссам, соның жолын іздесем, мен де жасай аламын деп. Егер адам бір өзінің бойында қандай да бір қасиет, мысалы сурет саласың ба, музыкадан мамасың ба, тамақ пісіресің ба, адам оқыталасың ба, жоқ спорттан бір қасиетің бар ма, әйтеу адамның бойында ешқандай қасиет болмауы мүмкін емес. Сол өзіне қолайлау деген болашағы бар нәрсені соңынан істеп, үнемі істей беретін болса, содан міндетті түрде содан жалқа болмаса, содан бір жетістікке жетеді. Қоғамға қанша пайдаң тисе, қоғам сенің ақың сонша төлейді. Бәрекелді. Енді ал енді шариғат жағынан қарасақ, шариғат тұрғысынан қарасақ, кәсіптің арасына арам араласпаса, ол керемет берекелі болады екен. Арам араласпаса, жаңа зекеті беріліп тұрса деген сияқты Әбубәкір Кердері бабамыздың керемет сөзі бар екен. Құдайдан дәулет сұрасаң, харам қоспа кәсіпке дейді. Дұшпанды жеңсең, достық қыл, жеңген сайын өшікпе дейді. Немесе еңбек қылмай тапқан малда дәулет болмас деп Абайдың айтқан сөзі бар екен. Ол жаңағы қырдың суы сияқты тез су болады дейді. Жаңағы арам жолмен тапқан ақшаны айтып тұр ғой, Абай атамыз. Енді осы тұста имам мырза, енді әр адам өзінің ризығын кеңеюін қалайды. Сол ризығын кеңею үшін, дүниесіне мол береке біту үшін қандай әдіс тәсілдер бар шариғатта? Осы мәселеде әр кісіге әртүрлі ой туындайды. Ырзығым неге көмеймей жатыр, неге таршылыққа ұшыраймын, жолым жабылды ма екен, жоқ біреу қастық жасады ма екен, болмаса өзім бір бақытсыз ба екенмін деген секілді өз өзіне бір батылы бармаған кісілерін, болмаса әртүрлі ой туындап өзіне сенімсіздік танытқан кісілерде осы нәрсе болып жатады. Бірақ осы нәрседе пайғамбарымыз былай деп айтқан екен. Бір қызық жағдай, бұнымен байланысы жоқ шығар деп те ойлауымыз мүмкін. Пайғамбар өзінің өсиеттерінің бірінде саллаллаху алейхи уассалам, кім өзінің ырзығының мол болуын қаласа және өзінің артқы ізінің баянды болуын дейді. Бұл жерде енді ғалымдар денсаулығының мықты, уақытының берекелі, өмірінің бір сондай бір ұзақ болуын қаласа деп айтқан екен. Қаласа туған туысқандармен қарым қатынасын жасасын деген екен. Бәрекелді. Туған туысқандармен қарым қатынас жасасын дейді. Енді бұл қалай деген кезде
мысалы бір дұғадан болар, елдің пейілінен болар. Осы біреуге жақсылық жасап, әрдайым біреуге сәлемдесіп, үлкендердің көңілін қалдырмай, бермесеңіз де көңілін жасап барып сәлемдесіп қайтқан кісілерге үлкендердің, туған туысқандарының, жақындарының айтатыны өркенің өссін, жолың болсын деп тек қана ізгілік тілеп жатады. Міне содан да шығар. Сонымен бірге адамның енді осы рызғы несібесінің молайына себепкер болатын нәрсе, біз пендеміз ғой. Әрдайым ұмытамыз, ағат басамыз, қателесеміз, елдің бір ақысына қол соғып жіберуіміз мүмкін. Сол секілді нәрселер біздің ырызғы несібеміздің кемеюіне, тосылуына себепкер болады. Сонымен бірге біздерге беріліп жатқан осы несібе көбінде біздің ақылдығымыздан, бір болмаса бір пысықтығымыздан деп ойлап, өз-өзімізге қатты сеніп қалатын болсақ, осыдан да бір сынаққа ұшырап қалып жатамыз. Сондай нәрселер де болды. Яғни Аллаға емес, адам өзіне тамсанып, өзіне сеніп қалу дейсің. Өзіне таң қалып, бұл шариғатымызда бұл ұжыпты, өз-өзіне таңырқау, өзін өзі көтеріп, сондай қоярға жер қойып таппастан сондай бір неғып кететін болса, осыдан да біз сынаққа ұшырап жатамыз. Бұны көптеген енді көкірегі ашылмаған кісілер көбінде сезбей қалып жатамыз. Осыдан ағат басып, өкінішке қалып жатамыз. Сондықтан да пайғамбарымыз осы тұрғысынан айтады, саллаллаху алейхи уассалам, кім өзіне истиғфарды ләзім етіп алса, міндеттелсе, әрдайым Аллахтың алдында айыптымын деп біліп, әр уақыт Аллахтың өзіңіздің бойыңыздағы кемшіліктен әрдайым Аллахтан кешірім сұрауды әдетке айландыратын болсаңыз, онда Аллах Тағала сізді қаламаған жақтан ырзық несібелерді береді деген. Бәрекелді. Ойламаған жерден ырзық несібелерді беріп қояды деген. Жол ашады. Иә. Ұлық болсаң кішік бол дейді мысалы. Халқымызда да мүмкін осыдан қалған шығар. Сондықтан біздер көбінде басқа жақтан емес, әуелі қателікті болмаса күнделікті ұшырап жатқан осындай бір таршылық болмаса сынақтарды өз бойымыздан бірінші іздегеніміз абзал. Ал енді сонымен қатар адамның дүниесіне береке кіргізетін керемет шариғи әдіс тәсілдердің тағы біреуі бұл таңғы уақыт. Қазақта әлгі айтады ғой, ерте тұрған еркектің ырыс артық дейді. Пайғамбарымыз хадисінде таңғы ұйқы берекені азайтады, мал мүлікті ырысты азайтады деген. Ғалымдар таңғы ұйқы ырысты азайтатын себебі, өйткені ол періштелер ризық тарататын уақыт дейді. Сол кезде адам ұйықтап атса, ол ризықтан қағылады деген екен. Сол сияқты құлшылық ету, пайғамбарымыздың керемет хадисі бар екен. Құдси хадисте Алла айтады дейді, адам маған құлшылық қыл, егер маған құлшылық етуге уақыт бөлсең, мен сені байлыққа бөлеймін және кедейліктен сақтаймын, егер мұны жасамасаң ризығыңды азайтып кедейліктен құтқармаймын дейді деген Тирмизи деген хадис. Сол сияқты садақа беруде бұл адамның бағанағы ризығын көбейтетін, берекелендіретін нәрселердің бірі екен. Ал енді Ахметбек аға, Міржақып Дулатов атамыздың керемет сөзі бар екен, білгенге қиын емес кету байып дейді. Енді көп адамдарда мынандай ой жүреді, мынандай сұрақ туады, көп келеді, аз қаражатпен оңай бір кәсіп бастаудың түрлері бар ма? Қандай кәсіптер, қалай бастаса болады сондай мысалы? Негізгі қаражат баста, кәсіп бастау үшін қаражат керек емес. Көп адамдар осыған келіп тіреледі де, оң кейін тек сол оймен ғана жүреді. Мен кәсіп бастайын деп едім, ақша жоқ, бір жерден қарыз алсам, бір жерден кредит алсам деп. Көбі содан бастап кетеді, астындағы көлігін, басындағы үйін банкке барып, кредитке барып, соң батпаққа батып жатады. Сондықтан кәсіпті, бизнесті білім жасайды. Егер біліміңіз бар болса, ешқандай қаражатсыз кәсіп бастауға болады. Оған жүздеген, мыңдаған мысалдар келтіруге болады. Мен де қазір мысалы шәкірттерім, қазір ғана мысалы айтамын, бір Салтанат деген қазақ тілінің мұғалімі жігіт, сабақ береді университетте, ешқандай ақшасыз үшінші кәсібін бастап жатыр. Өйткені алдымен ол білім керек, ең алдымен халыққа сұранысты біліп алу керек. Ол үшін қазір заманауи технология, қазір енді өмір сүру осыдан 100 жыл, 50 жыл, 20 жыл қарағанда әлдеқайда
көп өзгеріп көптеген жеңілдік кетті ғой. Қазір мысалы фотоға түсіру үшін біз кезінде сияқты пленкаға салып, оны жуып, қараңғыға барып үйтіп жатпаймыз. Бір жаққа бір құжат жіберу үшін оны факспен болмаса хатпен жіберіп жатпаймыз, түсіреміз де жібере береміз. Сол өмір деген мына әсіресе мына техника дамыған сайын керемет дамып жатыр. Соның әсері кәсіпке де керемет тигізіп жатыр. Сол заманауи кәсіптің тілін, заманауи техниканың тілін білген адамдар тез нарыққа не керек екенін, тез сұранысқа екенін біліп алады. Оның кейін халықтың алушылардың, тұтынушылардың назарына жеткізудің әдістерін тезірек біледі. Соң кейін тез серіктестер жинап алуға болады. Тез басқа серіктестермен қаражаты бар, жолын қалай аша алмай жүрген адамдармен біледі де. Айтады, сізде қаражат бар, менде білім бар, екеуміз бірігіп жасайық деп. Біз оларды енді көбінесе динозаврлар деп айтамыз. Осы заманауи әдістерден қалып қалған. Енді былайша айтқан кезде әлі күнге дейін шалғымен шөп шауып, орақпен шөп шауып жүрген, болмаса күрекпен жер қазып жүргендер бар. Ал қазір мысалы экскаватор, комбайн шықты деген сияқты. Сондай заманауи технологияны кім игерді? Қазір кәсіптің кілті бәрі соның қолында. Сондықтан заман ағымына қарай заманнан қалмау керек. Мысалы менде қазір 11 жастағы бала, 5-ші сыныптың баласы, өзі сабақты керемет жақсы оқиды. Мына Сингапурға барып 2,5 мың баланың ішінен, оқушылардың ішінен бірінші орын алып келді. Әлихан аты. Әлихан Бөкейхановтың немесіне қойған болу керек, құрметіне. Бір күні мен сабақ өткізіп жатқанда қарасам, бір томпайып бір кішкентай бала отыр. Енді көп адам, 200-дей адам. Сонымен біреудің ана үйде тастап кетпейін деп келген алып балам екен деп бүйтіп қарадым да, айналайын сен неғып отырсың десем, жоқ аға, мен ақымды төлеп келдім, мен кәсіпкер болғым келеді. Сонымен ертеңінде шақырып алып айттым, саған ақша не керек, отбасыңда жетіспей жатыр ма десем, жоқ, әкемнің бәленбай шалқысы бар, кәсібі бар, шешемде кәсібі бар. Ал саған ақша не үшін керек десем, мен қайырымдылық жасағым келеді. Әлихан бабам сияқты үлкен азамат болғым келеді, еліме пайдам тиетін, соны неғұрлым ертерек бастағым келеді. Сабағыңа зиян тимеймін десем, жоқ, сабағымның бәрін беске оқимын дейді. Ал ондай болса келе ғой деп. Қазір бір айдан артық оқып жатыр, техниканы біліп, балаларға қандай нәрселер керек, бір балалар жетілдіретін бір ойыншықтар болады, соны алып сатып, осы бір айдың ішінде бір 60-70 мың теңге ақша тапты, осы курстың аяғына дейін бір 200 мың теңгедей ақша табамын деп. Соң кейін енді киімін, тамағын, жол жүрісін өзім ақтаймын, ары қарай кәсіпкер болсам, бір қайырымдылық қорын ашамын деген. Мысалы, жап-жас бала ешқандай бастапқы капиталсыз ақ сол. Қазір мысалы интернет, Инстаграм бар, Фейсбук бар, ВКонтакте бар, сайт жасау соның бәрін білгеннен кейін сұраушылар бар. Сол жерде ойыншықтар жеткізіп, адал саудамен пайда тауып жатыр. Бәрекелді, бәрекелді, тамаша. Енді құрметтілі көрермендер, мына нәрсені де біз білуіміз керек екен. Негізі нәпаға іздеп үйінен шыққан адам бұл Алла жолында жүрген адаммен бірдей екен. Жаңа қарапайым хадисте мынандай сөз келеді деген. Бір сахабалармен отырады, бір жас сахабаның өте күшті жігітті көрді дейді. Сөйтті де, ай мына жігіт бір Алла жолында жұмыс істесе ғой деп қалды дейді сахабалар. Сол кезде пайғамбарымыз сөйлесіп айтты дейді. Егер ол үйінен өзін балиғатқа жетпеген бала шағасын асырауға шықса, онда ол Алла жолында кетіп бара жатқан адам сияқты дейді. Егер ол адал ризық іздеп шықса, ол да Алла жолында жүрген адам дейді. Ал енді егер ол адамдар мені мақтасын деп елдің назарына түсу үшін шықса, онда ол шайтанның жолына түсіп қалуы мүмкін деген хадистер бар екен. Енді осы тұста шариғатта қандай бір дұға тілектер бар? Адамның ризығын көбейтетін, бір арнайы мынаны оқып жүрсем, осы бір Алла мені жолымды ашады дейтін қандай тілектер бар? Осы жөнінде пайғамбарымыздың айтқан біршама дұғалары келген. Мына сахабаларының бірі Муаз бин Джабал, Алла тағала ол кісіге разы болсын, сол кісіге айтқан сөзінде мен саған бірнеше сөз үйретіп қоямын, осы сөзді, дұғаны айтып жүретін болсаң, сенің таудай қарызыңнан болса да құтыласың дейді. Яғни Алла сол рызығы береді дейді. Сол жерде айтады пайғамбарымыз дұғасында, я Алла, сен бүкіл мүліктің иеленушісің. Бұл байлық дейсің ба, бүкіл не нәрсе адамның иелігінде болады, мүлік болады, сол бүкіл мүліктің иегері сенсің. Сен сол мүлікті қалағаныңа берушісің. Сен сол мүлікті қалағаныңнан алушысың деген осы дұғасын үйретеді. Егер сен осыны әр уақыт айтып жүретін болсаң,
Вот тіпті таудай қарызың болса да осы одан құтыласың деп айтады. Сонымен бірге бағана айтып кеткеніміздей, әрдайым адам өзін кешірім тілеп, ырзығы деген, күнәларынан кешірім тілеп отыру керек, өйткені күнә бағана айтып кеткен ырзығыны кемейтеді деген сөздері бар. Сонымен бірге мына бағанағы таңғы уақытты тиімді пайдаланған абзал. Таңғы уақыттарда еске алып, Аллах Тағаланы еске алып, одан кейін сол егер шаруалары болса да таңғы уақыттарда бастаған абзал. Мына данағы халқымызда да сөз бар, ертек шықсаң алдыңнан күн шығады, кеш шықсаң алдыңнан түн шығады дейді. Адам уақытты өткізбеу керек. Сол себепті дұғаның да жасайтын өзінің уақыттары бар. Мысалы, намаздан кейінгі, Құраннан кейінгі жасалатын дұғалар, осы таңғы уақытта, таңғы сәріде жасалатын дұғалар. Сол кезде біз пайғамбардың сөзін бір арабша етіп, мәнерлеп оқып, жаттап ала алмасақ та, біздің көңіліміз, жүрегімізді тазартып, Аллаға арнап отырып дұға жасайтын болсақ, ырзығы несіп еттілер болсақ, біз ол Алла Тағала бізді тастап қоймас еді. Осы нәрсені әр уақыт өзімізге бір әдет етіп алғанымыз жақсы. Егер қайсы бір нәрсені өзіміз сол дұғаны әдет етіп алған кісі, оны бір амалсыз қалдырмайды. Амалсыз жатып қалмайды. Жаңаға күнәға тәубе ету керек дегенден шығады ғой. Тіпті ғалымдар адамның күнәсі адамға ризығына, жаңағы мал дүниесіне, саудасына әсер еткен соншалықты, оның ауласында өсіп тұрған, бақшасында өсіп тұрған алманың үлкен кіші болуы, немесе бидайдың дәнінің үлкен кіші болуы да сол бағанағы күнәсінен кемейіп қалуы мүмкін дейді да. Көлемі кішірейіп қалуы мүмкін дейді. Адамның Алла ризығын тартып қояды дейді. Ата бабамыз әлгі баяғыда аспаннан жауын жауы ол елдің берекесі болса, жауын жаумай жатқан кезде ауылдың сыртына шығатында тасаттық беріп, жаңағы құрбан шалып Құдайдан сұрап бағанағы жауын жауып жатады. Сондықтан осының бәрін көзіміз көріп осы да, сондықтан ол да бір берекенің көзі дейсіз ғой. Ал енді Ахметбек аға, бір лекцияңыздан тыңдап қалдым. Жалпы адам кәсіп таңдаған кезде, жар таңдаған сияқты таңдау керек депсіз. Яғни адам сондай қатты мән беру керек кәсіптің нақты қалай өзі таңдайтындығына деп. Енді көп адамдар осы кәсіп таңдауға келгенде болсын, көп жағдайда бір белгілі қалыптасқан стереотиптер бар сияқты қоғамда. Қарызға батып кетуден қорқады екен, немесе уақытым өтіп кетті дейді, мен болды ғой енді, сендер істеңдер енді, біз енді істемадық енді деген сияқты жаңағы бір айтатын сөз бар еді ғой. Сол сияқты, немесе бұны кез келген адам жасай бермейді, өзі жасайтын адамдар болады өзі сондай деген сияқты, немесе тәуекел жетпейді, қорқады. Немесе біз істейтін нәрсені уже ел істеп қойған, мысалы нан сатайын десе елдің бәрі нан сатып жатыр, ана сен ол бір елде жоқ нәрсені істеу керек, сол кезде ғана кәсіпкер боламын деп ойлайтын сияқты. Осы стереотиптерге байланысты не айтасыз? Енді кәсіп, кез келген адам кәсіпкер болғысы келеді деп ойлаймын, өйткені кәсіпкер деген адам ол тәуелсіздік. Енді аяғыңдағы етігің тар болса әлемнің кеңдігінен не пайда депті ғой біреу. Енді егеменде тұрып жатырмыз, бірақ өзің егеменсіз, егеменді өзің біреуге тәуелді болып жүрсең, онда егеменді елдің де егемендігінен саған көп пайдасы жоқ. Сондықтан көп адамдар кәсіп болып, ата қазақ айтады, өзім деген де өгіз қара күшім бар деп. Сен қаншама жұмыс істесең, күндіз түні істей басың ба, сен істедің бе, сен өзіңе байланысты. Сол қанша табыс тапсаң, сен өз отбасыңа, өз ризығыңа пайдаланасың. Бірақ соған дегенде көбінесе сол қорқыныш, үрей, сенімсіздік, өзіне сенбеу неме. Қазіргі кезде оның бәрі осыдан бұрын, осыдан 10 жыл бұрын, 20 жыл бұрын, 100-ден жыл бұрын кәсіп бастағандардың шындығында да 90-95%-ға жуығы сәтсіз болып жатқан. Өйткені бұрын кезде ары қарай тексеріп алып, шындығымен осы сұранысқа ие ме, бәсекелестерді тексеріп алып, мысалы біз 90 жылдар бастағанда өте қиын болатын. Қазіргі заманауи технология бойынша, мысалы қазір бәрі бар ғой, мысалы рентгенге түсіріп адамның немесін біліп алуға, жердің үй салған кезде жердің астын бәрін тексеріп алу өте жеңіл. Сол сияқты кәсіпті атамыз айтады ғой, жеті рет өлшеп бір рет кес дейді. Заманауи технологияны меңгеріп алған адам ешқандай қауіпсіз бастап кете алады. Ода тұрған ештеме жоқ. Тек қана соның неменесін білу керек. Мен көбінесе қазақтың жалпақ тілімен түсіндіргенді жақсы көремін де, өйткені бүкіл мысалы маркетинг болсын, менеджмент болсын, логистика, бүкіл бизнестің тілін бәрі халықтың даналығына шыққан нәрсе, оны ешкім бір ғылым ешқайдан ойлап шығарған жоқ. Көптеген мен өзім бизнес тренингтерге көп қатынасам, көп жерде бүйтіп айтып жатады,
Сен өзің ана керемет өзің ләззат алатын, өзің керемет осылай өзің жақсы көретін нәрсемен айналыс деп. Бай қарасаң, кез келген кәсіпкердің өмірін қарап отсаң, бір нәрсемен айналысқан адамдар өте аз. Мысалы, мен өзім 5-6 рет саланы ауыстырдым. Сондықтан мені маңдайыма мысалы тон тігу болмаса, жиға шығару болмаса, қымыз шығару жазылып қойған шығар. Енді өмірде өмір деген ол ағыс өзгеріп жатады. Бір күн бір нәрсе сұранысқа ие, ертең басқа бір нәрсе, бір кейде бір нәрсені сәтін салады деген сияқты. Сондықтан мен оларға айтатыным, жартаңдаған кезде қазір заманауи осы кездегі жартаңдау емес. Қазіргі кезде көбінесе ана түріне, бетіне жылтыраған бойына қарайды да, сүйдім күйдімде үйленеді да, өкінішке қарай 50-60%-ға дейін жетіп кетті. Ал біздің аталарымызда мен үнемі сұрақ қоямын, кімнің атасы, апасы осылай сүйдім, күйдім, жүрдім деп үйленген десем, бірде біреу айтады, 1% болды. Ал енді бұрын ажырасу қанша болған? Айтады, 1%-ға да жетпейді, 0-0-1% болса болды. Ал айтам, қазір сүйдім күйдім деп алады, ажырасып жатады. Сол сияқты сен жартаңдаған кезде көбінесе осы менің ата-анамды сыйлайды ма? Осы менің басымды, мысалы, әйел таңдасаң сыйлау керек. Ал қазір қыздар да жігіттер қарағанда осы менің асырай ала ма, мені күте ме, отбасымды жақсы жағдай жасай ала ма деп соны қарайды қыздар. Жігіттер ренжиді қазір. Қазір бұрын қыздар сияқты махаббат дегенге қарамайды, сенің жағдайыңа қарайды. Мен айтам, қыздардікі дұрыс. Сондықтан кәсіп таңдаған кезде ең алдымен сен қолыңнан келе ме, оған пайдасы бар ма? Да? Содан кейін қай уақытта адам келген іске махаббат болады. Алдымен ол саған істеген ісіңнен сен қиналып істесең, бірақ содан шыққанда отбасыңды асырайтын, өзіңді асырайтын қаражат таба алмасаң, ол іске сенің махаббатың болмайды. Екінші, ол іс сенің жеңіл істеу керексің. Егер істеген сайын қиналып, өзіңі жаныңа жақпайтын болса, ол іске сен қашан пайдасы болып тұрса да махаббатың жақпайды. Осы екі шарт. Ал жеңіл істеп кету үшін қолыңнан келу керек, сен оны сен 10 рет, 50 рет, 100 істегеннен кейін ол істі сен жеңіл істей бастайтын боласың. Ол мысалы, айталық, шаңғы тебу, хоккей тебу басында, көлік айдау да басында саған жаға қоймайды, бірақ осының артында пайда бар. Осыны қайтсам деп үйренемін десең, біраздан кейін соны сен жеңіл істей алатын боласың. Мысалы, сайт жасау болсын, бір жарнама мәтінін жасау, бір тамақ пісіру болмаса, жиһаз жасау сияқты. Сондықтан маған отбасыма пайда келе ме, осыны мен үйреніп кете аламын ба деген жарды да сөйтіп таңдаған. Бәрекелді. Бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар, кезек берейік. Ассалаумағалейкум. Эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен Ақтау қаласынан соғып тұр едім ғой. Енді осы қалаға оқытуға, жан жақтарға бармай ма екен? Сосын оқыту уақыты курсы неше күндік? Соны білейін деп едім, сосын сертификат береді ме, қалай болады? Бәрекелді. Біз қазір енді онлайн, қазір мына заманауи техниканың арқасында бүкіл Қазақстандағы облыс орталықтары, аудан орталықтарынан, Ақтаудың жаңа өзен сондай ауылдарынан да көптеген оқып жатыр. Мен енді бірақ бәрібір енді 100 рет естігенше бір рет көрген жақсы деп көп шақырғаннан кейін Астанаға барып қайттым өткен аптада. Одан кейін ары қарай Шымкентке, Таразға керемет жақсы ықыласпен қарсы алды. Адамдардың кәсіпке деген пейілдері керемет екен. Оқу мерзімі 2 ай. Алматыда тікелей қатынас оқуға болады, ал Қазақстанның кез келген қаласынан былай онлайн арқылы қатысуға болады. 2 ай сертификат бермейміз. Сертификат деген ол бір қатты қағаз. Сертификатты мен адамдардың басына салып беремін. Генри Форд айтқан екен, егер сенің бір заводың ертең өртеніп бірдеңке болса қайтесің дегенде, ол айтыпты, мен оны 5-6 жылда қайтарып аламын, өйткені менің байлығым завод емес, менің байлығым басында деп. Сондықтан 2 айдың ішінде мен мынандай немені бере аламын, кепілдік. Егер менің айтқанымды бірге бір толық күнделікті істеп отырсаңыз, 60 күндік аламан деп айтамыз, өйткені 60 күн бәрін ұмытып, ағайын туғанға, мынау қазір 60 күн бойы мен өзім үшін, өз отбасым үшін қазір жұмыс істеймін, қонаққа бармасам ренжімеңіздер деп бәрімен келісім шартқа отыру керек. 60 күн күнделікті істеп отырса, курсқа салған ақшасын міндетті түрде қайтарып алады. Тек қана ерінбей істейтін болса. Ал енді өмірлік азық, білім басында қалады. Ал енді бір сертификат қағаз керек десе береміз, бірақ біткеннен кейін көбі сұрамайды, аға керек жоқ, мен енді кез келген уақытта кез келген кәсіпті істеп кететін, өміріме жететін білім, байлығым, білімді алып шықтым деп айтып жатады. Бәрекелді. Сонымен қатар бізге мынандай керемет шариғатымыздан қалған мынандай бір дұға бар екен. Егер әр қазаққа керек дұға, әр адамға керек. Мысалға біз базарға кіреміз, дүкенге кіреміз. Дүкенге кірмейтін, базарға кірмейтін адам жоқ. Бірақ сол дүкенге кіргенде, базарға кіргенде пайғамбарымыз арнайы дұға оқыған екен. Ол дұғаны оқыған адам
сауда жасаған кезде алданбайды, оның саудасы берекелі болады, ысыраптан, артық зат алып қоюдан Алла ол адамды сақтайды деп қалымдар арнайы түрде сол дұғаны насихат етеді екен. Бұл «Мұсылман қорған» деген кітаптан ішінен тапсаңыздар болады. Базарға кіргенде немесе дүкенде кіргенде оқылатын дұға. Пайғамбарымыз сол сәлем айтады: «Кімдегім ла иляха илляллах вахдаху ла шарика ла, лахул мульку лахул хамду юхи ва юмит, ва хуа хайюл ла йумиту биядихил хайр ва хуа аля кулли шайин қадир» деген дұғаны оқитын болатын болса, ол адамға дейді 100 мыңнан 100 мың, яғни миллион жақсы іс жасағанның сауабы жазылады дейді. Және ол адамды Алла Тағала миллион 100 мыңнан 100 мың баспалдаққа дәрежесін көтереді дейді ол адамның. Базарға кіріп барып жаңа дұғаны айтса, және де Алла Тағала ол адам үшін жәннаттан үй тұрғызады дейді. Дәл осы дұғаны айтқан үшін. Ал ғалымдар ол жаңағы дұғаның пайдасы бағанағыдай үлкен берекелі сауданың болуына себеп болады деген екен. Енді имам мырза, қазақта жақсы сөз бар: «Жарлы атанар жігіт байдалын атқа айырбастайды, ал жалғыз қалар жігіт жақынын жатқа айырбастайды» дейді. Яғни кейде осы бір епсіздігімізден бекен біз қарызданып қауғаланып жатамыз, қарызға батып кетеміз. Енді осы дегенмен де қарыз деген қаншалықты жағымсыз нәрсе болса да, осы кәсіп бастағысы келіп жүрген немесе бір мұқтаж адамға қарыз берудің сауабы қандай шариғатта? Осы қарыз беруде мына пайғамбарымыздың айтып кеткен мына өсиет сөзі, хадисінен бастап кетсек, пайғамбарымыз айтады: кім бір мұсылманның қиыншылығынан шығаратын болса, Алла ол кісінің қиямет күніндегі қиыншылығынан шығарады деген. Кім бір қайсы мұсылманның басына іс түскен мұсылманның сол қиыншылығын жеңілдететін болса, Алла ол кісінің дүние ақыреттік істерін жеңілдетіп береді деген. Ал қайсы бір кісі өзінің бауырының айыбын жасырып қоятын болса, Алла ол кісінің айыбын жасырып қояды дейді. Қайсы бір пенде өзінің бауырының жәрдемінде жүретін болса, Алла ол кісінің жәрдемінде жүреді деген екен. Сондықтан мында қарыз деген бұл өмір болған соң ұшырап тұрады. Халқымызда да сөз бар: көп істеген іс көңілді деген. Әрбір қиыншылыққа ұшырамайтын кез болмайды. Кей кезде қарызға батып қалатын кез болады, кей кезде кедергіге ұшырап қалатын кез болады. Сондай кезде адам бір біріне көмектесетін болса, бұның Алла алдында да сауапты іс, соныменен пенде алдындағы бір біріне деген ақысын да дұрыс өтеген болып есептеледі. Бір жағынан өзінің ісі де берекет табады ол кісінің. Мына сол секілді халқымызда өте бір дана сөздер жеткілікті: мына бұлақ көрсең көзін аш дейді. Бір кісі бір қарызға булығып не істерін білмей жатқан кезде, мысалы бір мына ағамыз секілді өзінің тәжірибесін айтып кішкене алдыға қалай жол сілтеп жіберетін болса, ол кісі тығырықтан тезірек шығып кетуі мүмкін. Мысалы қиыншылыққа әбден тіреліп тұрған кісілер не істеуге де дайын тұрады. Сол бір шығар жол табылатын болса, арғалай сол іске бар ынтасымен, күш қайратымен кірісіп кетуге әзір тұрады. Сондай кезде көмектесетін болсаңыз, әрине ол кісіге де аса бір жеңілдік болар еді, адам өзінің де пенделік ақысын атқарған болар еді. Сондықтан да бұл бір сауапты іс. Сонымен қатар мынандай керемет хадис бар екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның: кім қиындыққа ұшыраған бауырына қарыз беріп жәрдемдессе дейді, қарызды төлейтін күнге дейін, қарызды төлейтін күн келген уақытқа дейін күнде қарыз бергеннің сауабы жазылып тұрады дейді ол кісіге. Содан бөлек, егер қарыз келе төлейтін уақыты таяп болып қалды, мына бүгін төлеу керек қарызын, ол мына кісі төлей алмай тұр ғой, қиналып тұр ғой деп оған созатын болса, ары қарата уақытын жеңілдік жасап, одан екі есе бағанағы берген қарызының екі есе сауабы ана қарызын толық төлеп біткенге дейін ана адамға жазылып тұрады дейді. Сондықтан да көп адамның бауырына сондай үлкен сауаптың астында қалу үшін жәрдем беріп тұрған жақсы. Енді Ахметбек аға, көп адамдар үйсіз пәтерсіз жүр қазір, жастардың бәріне осы сұрақ қызық. Оңай пәтер алудың жолдары бар ма аға? Қалай алса болады, оңай пәтер алып болады? Мен сабақтарда күнде таңертең сағат 5-те тұрамын, содан кейін сағат 6-да таңғы сабақ өткіземін. Бүкіл Қазақстаннан көре алады, YouTube-қа кіріп тегін Ахметбек Нұрсила таңғы сабақ десе. Сол жерде мен үй алайын деп жүрген жандарға
көбі мысалы осында келгенде жастар келеді ғой көбінесе. Жаңадан үйленген, пәтерде жүрген, олар ешқашан қашан үй аламыз деген ойлар өте көмескі тұман. Өйткені бір 150 мың теңге, 100 мың теңгенің маңайында жалақы алады, ол оны жинау енді мүмкін емес. Күнделікті тұрмыс бар, ішіп жемі, ауруы, қонаққа барады, жүреді, тұрады деген сияқты. Сондықтан егер кәсіп бастаған кезде қарапайым ғана мен формуласын көрсетем, үй алудың формуласы деп. Мысалы ол үшін мысалы Ахмет Байтұрсын бабамыздың керемет еңбегі бар ғой, төте жазумен бүкіл қазақтың сауатын ашып жіберді 2-3 күннің ішінде. Сол сияқты мен осылай білім үйрететін ғалымдардың, тағы да Шаталов деген ғалымның керемет 37 баланың қарапайым өте нашар оқитын балалардың бәрін оқу озатып шығарып, бәрін жоғары оқу орнына түсірген. Сол кісілердің еңбектерін, қырсырларын зерттегеннен кейін мен қарапайым тілмен түсіндіруге тырысамын. Өйткені шындығында да ақымақ адам жоқ, оны білім берудің жүйесі дұрыс емес. Оны бағанағы Ахмет атамыз да, жаңа Шаталып та дәлелдеді. Мысалы, оған ең оқи алмайды деген аннан қашқан, мынан қашқан балаларды берген 100% бәрін оқу озаты қылып шығарған. Математика, астрономия, физика, тарих, бәр сабақтардан. Сол кісі айтады, білім беру жүйесін дұрыстау керек, оны қарапайым қылу керек деп. Сонымен қарапайымды қылып көрсеткім келеді. Көрсетем, сонда бірақ формула бар. Мысалы, сіз бір өндіріс жасайсыз ба, аяқ киім тігіп жатырсыз ба, киім, мысалы, әйелдердің киімін болмаса торып тұрып жатырсыз ба, ресторан ашып жатырсыз ба, шаштараз ашып жатырсыз ба, сіз көп кісіге көрсету керексіз. Сіз бір нәрсе қызмет көрсетейін деп жатырсыз ба, көп кісіге көрсету керексіз. Бір жақтан әкеп бірдеңе сатып жатырсыз ба, сондықтан шақ бар, көп кісі көру керек. Көп кісі көрсе, көп кісі хабарласады. Көп кісі хабарласа, көп кісі сатып алады. Сон кейін түрлі банкке бара ма, түрлі орында қоғамдық бірақ мемлекеттік органдарға барғанда бизнес план сұрап жатады. Мен өзім 30 жылда кәсіппен айналсам, сол бизнес планның бәленбай жүзін жаздым. Ал енді бизнес план, бизнес жоспар қағаз көтере береді. 10 бет, 20 бет, кейбір тіпті қалың қып есептеп жазып жатады. Ол қағазға жаза беруге болады бәрін. Ал мен бизнес планды жартақ бетке жаздырамын. Сол мысалы, асхана ашсаңыз, бір кісіден түсетін пайда қанша? Мысалы айтады, бір кісі орта есеппен 2,5 мың теңгеге тамақ ішетін болса, сен кететін сол шикізаттың, электр энергияның немесін өзінің құнын шығарып алғаннан кейін айталық, бір кісіден 1000 теңге пайда қалады. Сенде бір кісіден 1000 пайда қалса, күніне мысалы бір 150 мың теңге пайда табу үшін сенде күніне 50 адам тамақ ішу керек. 50 адам егер күніне 50 мың теңге пайда қалса, 30 күнге көбейтеміз мысалы 1,5 миллион теңге. Ал егер сен 1,5 миллион теңге саған мысалы аз болатын болса, екі мысалы 1,5 миллион күніне 50 адам кісі келу үшін сен қаншама адамға көрсету керексің жарнама? Бәрі келе бермейді ғой. Мысалы сен жарнамаға мысалы 10 мың теңге шығаратын болсаң, ал сен екі есе көбейтесің, просто жарнаманы екі есе көбейту керексің. Өйткені жарнама немененің бизнестің моторы. Жарнама болмаса сенің ішінекеңді ішінекім көре алмайды. Бүгін ғана Жамбылдан, Тараз қаласынан Жамбыл деген азамат келді, мысалы сиыр ұстайды, жылқы ұстайды, қымыз етеді. Сол айтады, осы уақытқа дейін мен өндірем, неге менікі арзан, неге мен сата алмайын десем, әуел десеңіз ана үйінің қабырғасына осы үйде сүт сатылады деп жазып қоймаппын дейді. Дүниеде кедейлік жоқ өнерпазға деген екен Міржақып Дулатов атамыз. Енді аға, имам мырза, кейбіреуде Абай атамыздың керемет сөзі бар екен, кейбіреуге қанша мал бітсе де байлық бітпейді дейді. Осы адамның жолы жабылып қалуы дегенді көп айтып естіп жатамыз. Осы мүмкін бе? Егер адамның жолы жабылып қалатын болса, оны қалай ашады, кім ашады? Бұл адамның жолы жабылып қалу деген бір адамның өзінің сенімсіздігінен болады. Бір үміт ұшқынын көрмесе, бір жалқаулық танытып жатса, болмаса өзінің сол басқан жолында бір ағаттық жіберген шығар, қателік өткізген шығар, күнә бар шығар, болмаса біреудің ақысын жеп, болмаса бір тәртіппен бастамаған шығар жұмысын, болмаса өзінің өмірінде белгілі бір жоспар қоюда қателескен шығар, болмаса өзіне лайықты емес салаға түскен шығар. Мысалы әртүрлі тараптан көре беруге болады, бірақ мына бір ғалым өзінің ұстазының қасында 30 неше жыл отырған екен. Соны ұстазы сұрайды,
сен сонша уақыт отырдың, менің қасымда не нәрсе үйрендің деген кезде, әлгі кісі бір 8 мәселе үйрендім деген екен. Сонда әлгі 8 мәселені айт деген кезде, соның бірі әлгі кісінің айтып кеткен нәрсесі, мен мына Аллаһтың Құрандағы мына бір аятқа назар салдым. Алла Тағала Құранда әрбір жер бетіндегі мақлұқ өрмелеушілердің барлығының ризығын мен беремін деген екен. Маған міндетті ризығын беру деген екен. Сондықтан да мен сол жер бетіндегі жаратылыстың бірімін деп ойладым. Аллаһтан күдерімді үзбедім. Сізден үйренгенім осы нәрсе деген екен. Яғни Аллаһтан күдер үзбеу керек. Әр уақытта бір үмітсіздікке шалынбау керек. Бір нәрседен сүрінетін болса, екінші бір нәрселерді бастауға соған әзір болып тұру керек адам деген. Мүмкін осы мәселеден де бір көбінде бір жолым жабылып қалды деп осы нәрселерге түсіп жатады. Енді осындай кісілер көбінесе бақсы балгерлерге жүгініп жатады. Ол кісілер адам жолын аша алады ма? Бақсы балгерлер адамның жолын ашуға келетін болса, ол кісілер әуелі өзі бір Аллаға мұқтаж, ол кісілер әуелі бір Аллаһтың беретін ризығына өздері мұқтаж бола тұрып, қалайша біреудің ризығын Аллаһтан тартып алып бере алмақ. Егер Алла Тағала одан ризығын шынымен тиіп қойып жататын болса, кімнің күш құдіреті, қауқары жетпек Алла Тағаламен күресіп ризығын тартып алуға? Сондықтан тіпті сол жолым жабылды деп басқа сол бақсы балдырыке барып жатқан кісінің өзінің жолы тіптен жабылып, сол бір Аллаһтың таршылығына, Аллаһтың сондай бір қаһарына ұрынып қалуы мүмкін. Сондықтан бұл нәрседен аса абай болған абзал. Өзінің күшіне сүйеніп, Аллаһқа тәуекел ете білгені жақсы. Бәрекелді. Егер сендер Аллаға дұрыс тәуекел етсеңдер, ұясынан ұшып шыққан құсты ризықтандырғанда Алла сендерді асырайды дейсіз ғой. Ал енді біздің уақытымыз өз мәресіне жетті. Сондықтан да Ахметбек аға, сізге соңғы сұрақ. Жалпы қорытындылап кетсеңіз, түйін мотивациялық сөздеріңізді айтып, жалпы қысылып жүрген адамдар бар, осы салысуға батып, осы не істесем деп жүрген адамдар бар, сондай адамдарды осы жетелейтін бір мотивациялық, алға сүйрейтін бір сөздеріңізбен қорытындыласақ бүгінгі бағдарламамызды. Бақыт деген нәрсе адам өзі бақытты сезінуде. Сондықтан Алла Тағалаға таңертең тұрғаннан кейін рахмет айтып, мен өзім айтамын, 250 миллион мүмкіншіліктен маған жарық көруге маған нәсіп етті, осыған маған рахмет, дені қарын сау болғанына, тағы бір күнді көргеніме, қаншама адам осы күнді көре алмай жатыр, мен осындай егеменді елде жүргеніме рахмет деп адам өзін рахмет айтып, осы назарын тек қана істеп жатқан ісінің игілігіне, соның жақсылығына назар аударатын болса, үшіншісі еңсесі түсіп жүрген адамның ешқашан жұмысы алға бармайды. Адамның жақсы көңіл күйі болса, істеген ісі де алға басады. Жаман көңіл күймен істеген іс, ол да жаман нәтижесі дұрыс бола бермейді. Кейде болады, пендеміз ғой, көңіл күйің болмай тұрса, мен өлең оқи бастаймын. Ал енді мен ақыл айтам, таңданба, қорлық үшін келген жоқсың, мұны өмірге жалғанға, мұны өмірде жүрегіңде бойыңды ыстық қан барда, болмысты да, болмасты да, болады деп арманда. Ал енді мен ақыл айтам, таңданба, әзіріңе, мәзіріңе, әулекі боп алданба, ататығын таңдарға да, шығатығын күндерге де үмітпенен қарағайсың, жүрегіңде жан барда. Өтер кетер дейміз ғой біз мұңайып, дейміз дағы жамаймыз кеп, бір айыпқа бір айып, отандастар ойлайықшы, бойымызға олайық, құласақта тек шыңдардан құзға барып құлайық, бықсып жанған қоламта емес, артымызда шоқ қалсын, болашақтың алаңында біздер жаққан от жансын деген. Осындай Мұқағалидің отты жырларын дауыстап тұрып айту керек. Ұялатын ешкім жоқ. Болмаса біреуден ұялсаңыз, құлағыңызға наушник киіп алсаңыз, біреумен сөйлесіп бара жатыр екен деп ойлап қалады. Сол кезде көңіл күйіңіз көтеріледі, бастаған ісіңіз алға басады. Адам жасағанды адам жасайды. Қазақстан сияқты бай елде әрбір қазақ бай болу керек. Қазақстанда кедей қазақ болмауға тиіс. Бәрекелді, құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Біз әлі де бұл тақырыпқа оралатын боламыз. Қазақ мал баққанға бітеді дейді. Ал ескіден қалған тәмсіл бар. Кәсібі жоқ адам ол балы жоқ ара сияқты дейді. Ал алаштың абайы әуелі Аллаға сиініп, одан кейін өзіңнің қайрат жігеріңе сүйініп, еңбек қылсаң қара жерде құр тастамайды деген. Алла дүниемізге береке берсін.